Заң мен тәртіп атты челленджге 8-11 сынып оқушылары қатысып, заңға деген құрмет пен азаматтық жауапкершіліктің маңызын насихаттауда. Заң мен тәртіп бар жерде мемлекеттің де болашағы зор болады. Қазіргі жастарға осы заңдық, құқықтық тәрбиені, құқықтық мәдениетті біз сіңіруді басты міндет деп санаймыз. Заң мен тәртіп – әділдік пен жауапкершіліктің негізі. Мектебімізде өтіп жатқан іс-шаралар оқушылардың құқықтық сауаттылығын арттырып, тәртіпке деген құрметті қалыптастырады. Заң білу арқылы оқушылар өз құқықтары мен міндеттерін біледі және тәртіп сақтау табысты болашаққа жол екенін түсінеді. Мектебімізде құқықтық сабақтар және тәрбиелік шаралар өткізілуде. Олардың бәрі біздің оқушылар саналы азамат болып қалыптасуына бағытталған. Заңды білу – өз құқығыңды қорғау және өзгенің құқығын құрметтеу.